саламатсыздар ма қолдау тренингісінің тыңдаушылары біздің арнаға қош келдіңіздер қазір барлығымызда коронавирусқа қатысты жағдайға алаңдаушылық бар ең жиі кездесетін қорқыныш жақындарыңыз бен олардың денсаулығына қауіптену жеке қаржылық тұрақсыздан қорқу жұмыстан босап қалу жалақының төмендеуі қызмет пен өнімге деген сұраныстың төмендеуі экономикалық дағдарысқа байланысты жаһандық белгісіздікке алаңдаушылық өмірдің жаңа форматына қалай бейімделу керек деп біз алаңдаймыз сонымен қатар теледидарда сарапшылар ғалымдар басқа да адамдар жұмыссыздықтың өсуі мен сатып алу қабілетінің төмендеуін болжап одан сайын жалпы қорқынышты арттыруда осындай жағдайда кәсіпкерлерге не істеу керек уайымға берілмей жағдайды бақылауға алып оны басқару керек деп ойлаймыз осындай дағдарыс жағдайында 90 екі -шы, жылдарда болғанбыз естеріңізде болса ғалымдардың зерттеулері көрсеткендей уақытында бейімделе алатын және жаңа өмір жағдайларын қабылдауға қабілетті адамдар үшін біршама мүмкіншіліктер ашылады осы мүмкіншіліктерді көру үшін не жасау керек мобильдік телефон теледидар әлеуметтік желіден түсетін ақпараттарды мұқият сүзгіден өткізу қажет позитивті жағдайларға назар аудару керек медитация жақсы классикалық музыкада көңіл көтеріп жаңа идеялар туындауына жол ашады өз өзіңді тәрбиеле біліміңді көтеру қажет күйзеліске түспей өмірдің беріп жатқан мүмкіншіліктерін жіберіп алмай білім мен машықтармен қарулану мақсатында ашақ, белсенді жас кәсіпкерлерді қолдау мақсатында осы бір апталық курсымызды бастағалы отырмыз бүгінгі бірінші тренингіміздің тақырыбы кәсіпкерлік негіздері бұл тренинг интербелсенді түрде өтеді кәсіпкерлікті жүргізуге қажетті материалдарды бере отырып әр тренингтің соңында алған білімдер мен мәліметтерді бекіту мақсатында сіздерге тапсырма беріп отырамыз тренинг алты күн жүреді тренингке белсенді қатысып тапсырмаларды орындаған кәсіпкерлер қолдау кәсіпкерлер орталығының арнайы сертификаты беріліп ең белсенді деген екі кәсіпкер арнайы кітаппен марапатталады белсенді қатысып өз бизнестеріңді дөңгелетуге мүмкіншілікті жіберіп алмай тол қанды пайдаланыңыздар тренингтің ұзақтығы қырық минут тренингтің тәртіптері куәліктеріңізді презентацияда көрсетілген байланыс телефон whatsapp желісіне жіберу ол сертификатты толтыруға қажет болады мобильді телефон теледидар немесе басқа да ойды бөлетін гаджеттердің дауысын өшіріңіздер тапсырмалар мен керекті мәліметтерді жазуға блокнот пен қаламсап дайындап қойыңыздар ноутбук немесе мобильді телефон арқылы сілтеме арқылы кіріңіздер тренерге кедергі келтірмес үшін бағдарламаның микрофоны мен видеосын өшіріп чатын ашыңыздар тренинг барысында сұрақтар туындаса чатқа жазыңыздар тренинг соңында талқылаймыз тренинг соңында берілген тапсырманы презентацияда көрсетілген почтаға жіберсеңіздер болады өзіммен таныстырып өтейін менің есімім жолдасбекова гүлбақыт мамандығым қаржыгер заңгер менеджмент саласының магистрімін pд докторантурасын бітіріп қазір ғылыми жұмысымды қорғау кезеңіндемін өзімнің еңбек өтілім 27 жыл ғылыми жұмысым жастардың жұмыссыздығы мен бизнестің әлеуметтік жауапкершілігімен байланысты және атамекен кәсіпкерлер ұлттық палатасының қолдау кәсіпкерлік орталықтың және юнисеф халықаралық ұйымның сертификатталған бизнес бапкерімін сіздермен таныстым енді сіздер өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер сіз кімсіз басқаларға қандай пайда тигізе аласыз қолдаудың тренингсіне неге жазылдыңыз тренингтен не үйренгіңіз келеді осы тренингтен алған білім мен машықтар сізге қажет па өміріңізге қандай өзгерістер алып келуі мүмкін деген сұрақтарға жауап беріп жазыңыздар бұл сұрақтарға жауап бере отырып өздеріңіздің уақыттарыңызды бос өткізбей ой саралап уақытты тиімді қолдануға мүмкіншілік аласыздар енді өзіміздің тренингімізге қайта оралайық қазақстан республикасының азаматтық кодексінде кәсіпкерлік былай түсіндіріледі енді оқып шығыңыздар ә, жалпы осы анықтамадан түсінгеніміз жай тілмен айтсақ кәсіпкер адамдардың сұранымын қанағаттандыратын тауар немесе қызмет түрін ұсынатын өзі тәуекелге барып іс жасайтын адам екен кәсіпкер сөзі француз тілінің энtrеreндрі әрекет жасау деген сөзінен шыққан ол бизнесті ұйымдастырады басқарады және осы бағытта әрекет етеді осыдан кейін сұрақ туындайды неге кәсіпкерлікпен айналысқымыз келеді жалдамалы жұмысшы мен кәсіпкердің арасында айырмашылық бар ма деген жалдамалы жұмысшы бизнес ашылып жұмыс жасағанда жұмысқа тұрады ал кәсіпкердің жұмысы бизнес басталмай тұрып идеядан басталады деп түсіндіреді роберт киасаки өзінің бизнесті бастамай тұрып деген кітабында әрине жылдамалы жұмысшы көп тәуекелді өзінің мойнына алмайды көбінесе кәсіпкерлер өз мойнына алады олар қай офиста жұмыс жасаймын қандай клиенттермен жұмыс жасаймын не сатамын деп ойланбайды оларға айма белгілі бір тұрақты жалақыны алып отырады сақтандырылған әлеуметтік белгілі бір пакеттері бар ал кәсіпкерлерді алатын болсақ кәсіпкерлікпен айналысудың тиімді және қауіпті жақтарын айтып бере аласыз ба тиімді жақтарына келетін болсақ ол ойға түскен нәрсе жұмыс жасау мерзімі өздеріңіздің қолыңызда өзіңіз жұмыскерлеріңізге талап қойып тәртіп орнатасыз табыс тапсаңыз да залалдыққа шықсаңыз да барлық жауапкершілік өз мойныңызда кіммен жұмыс жасайсыз қандай қызметкерлерді жұмысқа аласыз оны да өзіңіз шешесіз ал қиыншылықтарына келетін болсақ сіз өзіңіздің отбасыңыз ғана емес өзіңде жұмыс жасайтын жұмыскердің отбасына да жауаптысыз күнделікті тәуекелге бар күнделікті шешімді өзіңіз қабылдайсыз қоршаған орта өзгерген сайын қазір мысалы коронавирусқа байланысты бәріміз карантинде отырмыз сізде онымен бірге өзгеріп икемделуге тура келеді сәтсіздікке ұшырағаннан кейін оны тәжірибе ретінде қарап әрі қарай -әр -әр жұмысты тастамай амал жасау қажет болады күнделікті өміріңіз тәуекел мен жауапкершілікпен байланысты болады Айтай берсек кәсіпкерліктің жақсы жері де қиындықтар да аз емес жоғары айтылғандармен келісесіздер ме тағы не қосар едіңіз енді сіздерді жаһандық кәсіпкерлік мониторингісінің ұсынған кәсіпкерліктің кезеңін анықтау деңгейімен таныстырайын ол өте қажет осы анықтау деңгейі бойынша өздеріңіздің кәсіпкерлердің қандай түріне жататындарыңызды анықтасаңыздар енді осы кезең алтыға бөлінеді екен біріншісі ол әлеуетті кәсіпкерлер екінші кәсіпкерлік ниеті бар тұлғалар үшінші пайда болған кәсіпкерлер төртінші жаңа кәсіпкерлер бесінші тұрақтанған бизнес иелері өз бизнесін тоқтатқан кәсіпкерлер деп бөлінеді екен өздеріңізді қандай деңгейде екеніңізді білу өте маңызды ол қандай бағытты таңдап қалай жүру керек екенін меңзейді осы жоғарыда көрсетілген жаһандық кәсіпкерлік мониторингі кәсіпкерлік кезеңінің қандай сатысындасыз соны жазыңыз осы деңгейге байланысты сіздер өздеріңізге қандай білімді қандай машықтарыңызды дамыту қажет қандай бағдарламалармен жұмыс жасау қажет қандай кәсіп кәсіпорындарға немесе ұйымдарға мемлекеттік ұйымдарға бару керек кімнен көмек сұрау керек соны да біле аласыздар кәсіпкерлер кәсібінде белгілі бір жетістікке жету үшін қандай мінез құлық тән болуы қажет бойларында қандай құзыреттері болу керек деп ойлайсыздар кәсіпкерлер белгілі бір жетістікке жету үшін белгілі бір бойында мінез құлық болу керек белгілі бір қасиеттері болу керек осы бойларында қандай құзіреттері болу керек деп ойлайсыздар тарихқа жүгінетін болсақ кәсіпкерлерді мойындау он ғасырда франциядан басталды экономист ричард контильон экономикадағы тәуекелге бару әрекетін кәсіпкермен байланыстырды сол кезеңдегі англияда индустриялық революция дамып келе жатты ал кәсіпкерлер тәуекелге баруда және ресурстарды өзгертуде айқын рөл атқара бастады кәсіпкерлік пен экономиканың байланысы бұрыннан қабылданған норма шындығында 1950 жылға дейін кәсіпкерлік анықтамаларының көбін экономистер енгізді жоғарыда аталған кантильон француз экономисі жан байтиссей және 20 жиырмасыншы ғасыр экономисі джозеф Шумпетер кәсіпкерлік және оның экономикалық дамуға әсері туралы жазды сол кезден бастап зерттеушілер кәсіпкерлікті сипаттауға немесе оған анықтама беруге талпынып келеді олардың берген мысалдарына тоқталатын болсақ кәсіпкерлік әдеттегі іскерлік тәртіпте жасалмаған нәрселерді жасайды бұл көшбасшылықтың алуан қырын қамтитын құбылыс кәсіпкерлік авторитарлық емес қоғамдардың бәріндегі өмірдің экономикалық емес мен экономикалық мақсаттарға жету үшін немесе экономикалық ұмтылыстарды қанағаттандыру үшін құрылған пайда көздеуші институттар арасында көпір деп ә, мысал келтіреді кәсіпкерлікке тән мінез құлық туралы айтылып жүрген ортақ тұжырым мыналарды қамтиды екен кәсіпкерлікке тән мінез құлық туралы айтылып жүрген ортақ тұжырымға келетін болсақ ол инициативаны қабылдау ресурстар мен жағдайларды нақты пайда әкелетіндей ету үшін механизмдерді ұйымдастыру сәтсіздік қатерін ескеру екен енді сіз қалай ойлайсыз ғалымдардың зерттеу жүргізе отырып жоғарыдағы айтылған мінез құлық кәсіпке айналысу үшін жеткілікті ме тағы не қосар едіңіз мен өз басым табандылық пен тұрақтылық жауапкершілік ынта жігер қуат денсаулық команда құра білуді қосар едім енді айта берсем өте көп кәсіпкерге тән қасиет өйткені сәтсіздікке ұшырағанда табандылық болмаса кәсіпті әрі қарай жалғастыру қиындыққа соғады табысқа қол жеткізбес бұрын біраз сәтсіздікті басынан өткізетін кәсіпкерлер әлденеге бірден қол жеткізе алмасаң қайта қайта қасарса алға ұмтылудан таңба деген қағидаға сүйенеді екен шын мәнінде үйренгісі келетін адамға сәтсіздік те сабақ болады және соның арасында болашақ табыстарға да жол ашылады ал жауапкершілікке келетін болсақ жауапкершілік болмаса клиенттер де басқа да жұмыс барысында араласатын адамдар жұмыс жасаудан бас тартады кәсіпкердің беделі төмендейді ынта жігер қуат болмаса күнделікті бір сарынды жұмыс жасауға жалығасың ал денсаулық болмаса кәсіппен айналысуға шамаң да мүмкіншілігің болмайды кәсіпкерлер әдетте өздеріне жүктелген барлық міндеттерді орындау және торығуға бой болдырмау үшін бар күш жігерін пайдаланады көптеген кәсіпкерлер өздерінің энергетикалық деңгейін қадағалап тамақтану жаттығу тәртібін орнатып демалу үшін арнайы уақыт белгілейді кәсіпкердің тәуелсіздік пен дербестікке ұмтылысы оның күшті кәсіпкерлік команда құруға деген ұмтылысына кедергі болмайды ең табысты кәсіпкерлердің біліктілігі жоғары жақсы ынталандырылған командасы бар ол кәсіпорынның өсуі мен дамуын басқаруға көмектеседі іс жүзінде ол фирманың қай бағытта дамитыны туралы нақты мақсатына ғана білуі мүмкін енді осы сөздерімізді дәлелдеу үшін біз жаһандық серпінді инноваторларға тоқталайық соңғы бірнеше он жылдықта жеке жетістіктері мен кәсіпорын табысынан да артық мақсаттарға ұмтылған серпінді жаңашыл инноваторлар пайда болғанын көрдік олар көбінесе америка құрама штаттарында шоғырланған деп айтсақ болады олар өз идеяларымен әлемді өзгертті ең маңызды инноватор тұлғалармен танысайық стив джобс Apple корпорациясының негізін қалаушылардың бірі төрағасы және бас атқарушы директор болған дербес компьютер революциясының харизмалы ізашары ретінде кеңінен танылған кәсіпкер 1976 жылы компаниясын гаражда бастаған қазіргі таңда apple бүкіл әлем бойынша елу мыңнан астам қызметкері бар сату көлемі 65 миллиард долларға тең компания болды билл Гейтс алатын болсақ дербес компьютер революциясының ең танымал кәсіпкерлерінің бірі Microsoft корпорациясының бағдарлама жасау саласындағы бас сәулетшісі 2011 жылы microsoft корпорациясы 58 миллиард долларға Skype Communications сервисін сатып алды лари пейдж бен сергей бринді алатын болсақ екеуі бірігіп 98 сегізінші жылы гугл құрды бүгінде Google әлемдегі қаржы жағынан ең табысты және ең инновациялық компаниялардың бірі мына суретте көріп отырғандай айта берсек сәтті жобаларды іске асырып кәсіптерін дүниежүзілік деңгейге жеткізген кәсіпкерлер жеткілікті байқасаңыз жоғарыда аталған әйгілі кәсіпкерлерге тән құзыреттер олар идея табандылық құштарлық ынта жігер жауапкершілік команда құра білу өзінің идеясына адамдарды жұмылдыра білу өз жұмысыңды жоспарлап тәуекелдермен жұмыс жасай білу тағы басқа да қасиеттер тән екен енді өзіңізді талдап көріңіз өзіңіздің бойыңызда осындай мінез құлық бар ма осы қасиеттер бар ма екен идеяңыз бар ма адамдарды өзіңіздің идеяңызға жұмылдыра білесіз ба өз жұмысыңызды жоспарлап тәуекелдерді өзіңіздің мойныңызға ала аласыз ба осыны сапа алып жазып өтсең, соған бес минут беріледі осымен бүгінгі кіріспе сабағымыз бітті біз өзіміздің басқаларға қандай көмегіміз тиеді немесе қандай ауыртпашылығын шешуге құзыретіміз бар екенін білдік жаһандық кәсіпкерлік мониторингі бойынша кәсіпкерлік кезеңдердің қандай деңгейінде екенімізді анықтап алдық кәсіпкерлерге қандай мінез құлық және бойында қандай құзыреттері болу керек немесе оны дамыту қажет екенін қарастырдық және де әйгілі кәсіпкерлермен олардың өмір жолымен таныстық сіздерге тапсырма өз бойыңызда кәсіпкерлікпен айналысуға қажетті мінез құлық пен құзыреттер бар ма жоқ болса оны қалай дамытуға болады жоғарыда айтылған кәсіпкерлерге тән қасиеттерге қосарыңыз бар ма біздің арнамыздан алыстамаңыздар сабақтың жалғасы бар келесі кездескенше сау байда да қуатты болайық